Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен осындай өте тез дайын болатын және дәмді болып шығатын жеті нанның, яғни жеті шелпектің аштықсыз жасалатын жолымен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыз. Ең алдымен ыдысымызға айранды, сода, тұзды және еріген сары майды, қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Бір келкі масса болған кезде онымызды біртіндеп салып, жұмсақ қамыр илейміз. Онды бірден салмаймыз, себебі онның тығыздығы әркімде әртүрлі болғандықтан, онды осылай шетінен салып отырып, жұмсақ қамыр болған кезде он салуды тоқтатып, қамырымызды илеуге кірісеміз. Осылай дайын болған қамырымызды 5-10 минутқа демалдырып аламыз. Енді қамырымызды 7 бөлікке бөліп, күлше жасайтын боламыз. Барлығын осылай дөңгелектеп күлшелеп алғаннан кейін тағы да 5 минутқа демалдыра тұрамыз. Дайын болған қамырымызды осылай видеода көрсетілгендей қалыңдықта жаямыз. Өте жұқа етсеңіз, қытырлақ қамыр шығады, яғни шелпек орташа қалыңдықпен осылай барлығын бірден жайып аламыз. Сонымен қатар, достар, менің каналыма жазыла кетуді ұмытпаңыздар. Каналымда көптеген тамақтардың, тәттілердің, қамырдан жасалған тағамдардың рецептері өте көп. Осылай барлығын бірдей жайып алғаннан кейін майымызды жақсы отта толығымен қыздырып, шетінен қуырып аламыз. Қысып тұрған майда осылай екі жағын аударып тұрып, 3-4 секундта қуырып аламыз. Міне, достар, көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі болып шықты. Шелпектеріміз жасап көріңіздер. Рецепт өте оңай. Аштып, аштыққан күтіп отырмайсыз, аштыққа қоспайсыз, және де бірден жасап пісіре беретін шелпектер дайын болды. Ас болсын!